Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Уәде еткенімізде, бүгін жаңарған жанар жайлы ток-шоуымызды жалғастырамыз. Естеріңізге салсақ, бейсенбілік бағдарламамызда студиямызға жиналған сарапшылар жұмбақ жағдайда жоғалып, арада 11 жылдан кейін астарлы ақиқаттың алаңынан табылған Жанар Хамитованың жаңалықтарынан сыр шертіп, сүйінші де сұраған еді. Ең бірінші айтқан сөзімді, мен маған сенбеймін, ол хайп деп, ана ыдыс жуып жүргеніне соған айтқаным ғой. Содан кейін енді бағдарлама үлкен болғасын енді, сосын ана эфирде де көрдім. Сиви Махмудимен бірге қазір жұмыс жасап жүрген. Естідім жалпы ғаламтордан да оны көріп жүрген шығарсыздар желілерден. Бірақ енді шыны керек, маған шығармашылық қызық емес деген естіп мен таңғалып отырмын. Өйткені мен оны мүлдем басқаша деп түсіндім оның қазіргі жағдайын. Журналист Зарина Муслимнің айтып отырғаны мына жағдай. Біздің редакторларымызға көрсе қызар жаңа тұрмысын көрсетіп, сұхбат берген Жанар әңгімесінің барысында көз жасына ерік берді. Енді өлеңдер де жазылып жатыр, клиптер де түсіріп жатыр, көріп жатсыздар. Қызық емес. Шығармашылық саған қызық емес. Қызық емес. Қымбат сарапшылар, пікірлеріңізге рахмет. Болжамдар көп айтылды. Көз жас неге төгілді деген басты сауал барлығымызды мазалап тұр. Ендеше көп ынтықтырмай, бүгінгі хабарымыздың басты кейіпкері Астарлы Ақиқат студиясына екінші мәрте қонаққа келіп отырған Жанар Хамитованы шақырғанмын. Студияға Жанар көтеріңкі көңіл күймен кіргендей болды. Бұрынғы күйеуінің қолында қалған екі баласын сағынса да, олар үшін қам жемейтінін айтты. Әкесі бәрін беріп жатыр балдарыма. Ол әрбір еркектің қолынан келмейді негізі. Оқулары, репетиторлары, шахмат, бәр жерге. Таңнан кешкесін олар сабақта. Атез герой. Ал Жанардың өзіне қазір қамқорлық танытып жүрген Сиви Махмуди. Пішіні бөлек болғанымен бір матадан тігіп, егіздер шек еңген продюсер мен әнші өмірде де апалы сіңлі де екен алға тартты. Өзім сіңлім сияқты енді шын айтқанда, иә. Екеуміз құрдас, біз бір жас құрдас дейді ғой. Арамыз бір жас, иә. Бірақ мен маған қарағанда кішкене мен сіңлім сияқты, еркелеу маған қарағанда. Жанар бір айда танымастай құлпырып, өзгергеніне бәрі сеніп қалар меді. Осы бір кейіпкеріміз келмегенде. Бол, сөйлеме қош бол. Мен насколько я сдержанная, да? Интеллигентная, образованная, мен сен шүйкен қозырғанымыз. Ашбала тоқбаламен ойнамайды, деп бекер айтпаса керек. Өз ақиқатын айтпақ болған Әбубәкір Ұжазовты мұндағылар пысқырмады. Ол аздай жігітті жәндікке теңеп, сөзбен түйрегендер табылды. Бұл дегенің жаңа айтып отырған сақ деген әңгімелер еркек деген атқа өтте сәйкес келмейді. Ер азамат, міне, бердім, міне, ал, бақытты бол Жанар. Басында кішкене мен түрткі болдым, есікті аштым, болды, бәрін ұмытты. Осындай қасиетті ораза айында келіп, осындай әңгіме айтып отырған, екі кішкенде қарылғаштай қызға тиісіп, сен сүйттің, сен бүйттің. Мен қарным ашып отыр. Мен мұндайларды өнерге жабысқан кене деймін. Меруер Түсіпаеваның бұлайша бұлғуы неге байланысты? Бір ай бұрын ғана қол ұстасып ән салған Әбікай мен Жанарға не болған? Армандарым күнде сені жаным ойларым. Ендеше сырын айтамын деп шынын айтқан жұлдыздар жанжалының жалғасын көрейік. Әбікір, шын айтқан кезде бүгін көңіл күйің жоқ сияқты. Жоқ, керемет, шүкір. Өткені шын мәнінде қазір Жанардың басқа жігітпен дуэт құрып жатқанын барлығымыз білеміз. Өзіңді бір жағада қалып қойған қайықтай сезінбейсің бе? Жоқ. Айдина, өтірік айтады. Маған сұхбат берді Абу. Ол айтты, мен кішкене өкпелімін деді. Оған дейін, Жанарға дейін енді Абуге бұл хайп болсын менің айтатын сөзім. Оның да танылып кетуіне. Мен бұған дейін Қуандық Рахымға да көмектескем, оны мен де жұмыс жасағам. Ол да дәл осылай өзінің жолын тапқаннан кейін кетіп қалды деді. Жанар мен де дәл осы оқиға қайталанып жатыр деді. Ақшасыз халқы бесплатно жүр берейік дедім, кеттік дедім. Ауылды ессек болсын, чуын жау болсын, бәр жерлерге барайық берейік. Кто что даст, соберем денег, ничего, өлмейміз. Ол бармайым деді ме сонда?
Думал долго, так не бывает. Видите, тормозил. Жо, это технология. Концерт жасал өзінің технологиясы бар. Мен түсіндіре алмадым ғой, сен жанарға. А теперь можно встречное предложение? Я все понял, я все понял. Айжан ханым. У меня есть интересное предложение. Қазір өте керемет. Сіз біз жанармен келістік деп айттыңыз. Ол тек қана сөз жүзінде болған ба? Жоқ, әлде бір келісім шартқа қол қойдыңыздар ма? Сөз жүзінде бәрі мен жанарды кәдімгідей сендім, да? Сөзбен қазақ тілі қой, жанар осылай істейміз. Иә, иә, все. Сөзінде тұрады. Иә. Да. Содан келген кезде мен себебін, себебі Махмуди кездесіп қалады деп. Кешіріңіздер, қазір жауап беруге мүмкіндік берейікші. Барлығымыз мен түсініп тұрмын, сіздер әбуге де сөз сөйлеуге мүмкіндік берейік. Зарина ханымның есіне келген кезде, сұхбатына келген кезде сол жерде тұрды, жігіттер ренжімеңдер, это шоу-бизнес, мен себебімен жұмыс жасаймын деп болды. Дұрыс, дұрыс айтып тұрған жоқсыз. Тұр. Маған дейін жанар айтты. Мен көшеде, студияда, көшеде, үй жоқ кезде далада тұрып жүрген күндерім болды. Абукайдың үйі болды. Жоқ емес, бар дейді жағдайы. Бір тиын берген жоқ, бір үйіне кіргізген жоқ дейді. Үйіне кіргізсе болады ғой дейді. Ол неде емес, байлықта емес, адам кешіліктен. Өзінің, мен айтайшы. Енді хайпыңды ойладым, сен өзің бұны жоспары бөлек болды. Сен жанын ашса, үйіне кіргіз, қаншама бауырларым бар, танысым бар, көлігім бар, дұрыс па? Бұл көшеде жүрді, көк тиынсыз, тиын қазар болып. Сен яқтыңдың ба? Келін бар болса да біледі ғой айтып жүрген. Келін де бар, бәрі бар. Бәрі бар. Келін бар. Бәрі кәдімгі үлкен үй. Чего скрывать, да, чего врать, да? Есть, есть, да? Шындықты айту керек қой. Дұрыс айтасыз. Бір тиын бермеген сұраған кезде. Қол үшін шынымен ғой? Айтайын ба? Айт, айт. Менің байлыққа бір не істеп кеткендей отырды. Дүниеге сатылған жоқ бұл. Қараңыздаршы, мен айтып алайын. Болды ма? Айтып алайын. Енді неге үйіңізге кіргізбедіңіз деп жатыр ғой. Мен қаланың шетінде тұрамын, есік деген жерде. Дачада тұрамын. Да хоть в Лапландии. Жанар шамалы сабырлы ғой. Да, окей. Бір-бірімізді құрметтейік. Менде де құрметтеп жатыр. Сені мен бет жыртысу үшін, не істеу үшін кеватқан жоқ. Просто астарлы ақиқат болғасын, астарын шындығын айтып жатыр. Онда инстаграм туралы бәрін айт онда. Қараңызшы. Айтып алсын. Не болды енді? Қонақтарым, менің достарымда тұрады. Бар, достарымда тұрады. Мен жағдай, сіздер ойлап жатқанда анағұрлым мен жағдайым керемет деп айта алмаймын. Мен әйтеуір, мен де өлместің күнін көріп жүрген адам. Шыны керек, жұмыс жасадым, бір кісілерге сеніп, жасап жүрген жұмысым тастап, сол кісілермен жұмыс жасадым, ол кісілер мені лақтырған кейіннен кейін, қыстың қақ ортасында дым істей алмаймын, мен шыны керек, әлгім кейін содан таксовать етіп жүрдім да. Бір асып тазып жатқан мен де дүнем жоқ, шыны керек. Сол жаңадай Сиви ханым ойлағандай, ойбай, сен неге үйіңе кіріп, оның бәрін мен де ойладым, үйіме кіріп кіріссем, мен де көмектессем, бірақ мен де мүмкіндігім... Әттің тоның келтесай. Иә, жаңа айтады ғой, көкірек құрғыр сайрап тұр, кедейлік қолды байлап тұр дейді ғой. Мен де көмектессем біледі, мен тіпті жағдайым болса Сивиден атыр жіберер едім жаңар, шыны керек. Ән жазу, ол да қомақты ақша, аранжировкасы бар. Сен осы бір әнге шығындалдың ғой. 5000 теңге? Қанша? 5000 теңге, вот это фотосессия была, да? 2 часа, 10 тысяч теңге. Сколько я еще тебе должна? У Туриали, Туриали, ты записывал вот эту песню. Міне, көрдіңіз ба? Ты мне предъяви теперь. Дина ханым, көрдіңіз ба? Дина ханым. Осылай жауап қайтарады да, мен сөйлескен кезде. Неге ол, мен жанардан ақша талап етіп отқан жоқ ғой. Сен, мен саған ақша салады. Келіп, әңгіме сөйледің, неге инстаграмды алып қойдың, неге паролінді бермей, неге қатты қинадың, балдармен келіп. Ол жерде жаңа айтатқан ғой, инстаграмды айтатқан. Ақшаға сатылдың. Мен жұмыс істеуге, жұмыс істеуіне қарсы болды, ұсайын деп екен. Айтсай шенді бәр шындықты. Инстаграмды алып қойды, паролін бермей қойды. Еркек басымен дұрыс емес ол. Дұрыс айтасың. Біреудің инстаграмын алып қойып отырсың. Айтып болыңыздар, е? Болдыңыздар ма? Я, сен ғана ақтың ғой, соң жылаттың ішкен жүйкем жетпейді бұл балаға, біз ұшан шағамыз болады. Жанар, екіміздің арамызда келісім болды ма? Мен саған инстаграм ашып берем дедім, е? Я? Айтын ба? Енеге паролін берген жоқсыз, неге соңша ішкен мені қинап? Қараңыз, тоқтасы, Жанар. Бұның инстаграм ғой, не бар бұның инстаграмында? Сиви хан, тұратыңыз мен, Жанар айтады. Сен еріксің Сивиге, мен Сивиге. Жоқ, қара, қара. Жанар, қара. Сонда сабырлы болшы, мен айтып жатырмын, сен сұраққа жауап беріп жатырсың. Еркек-еркек болып қалу керек. Иә, еркек-еркек болып, мен еркек болып қайтарып бердім. Меруерт ханым, сіз тоқтап әңгімен соңына дейін тыңдап алыңыз. Жоқ, тыңдамаймын мен. Қараңыз, Жанарға мен сұрадым, Жанар, сен ертең мынаумен ақша істейсің.
Мынаған сен ертең шыққаннан кейін саған оқырман жиналады. Әзірге мен жүргізем. Рұқсат алдың ғой сенен. Иә, ол басында ондай болды. Иә. Бүкілін бәрін мен жүргізіп отырдым. Иә. И келдік та мен әнді сайтқа салайын деген кезде сөзіңді бөлейін. Жанар мен біз кездескен кезімізде оның Instagram аккаунтының фолловерлер саны 300-ден аспайтын. Бірақ тап қазір ол 56 мыңнан асып жығылады. Және күн сайын жазылып жатқандардың қатары артуда. Сондықтан да бұл шын мәнінде үлкен медиа құрал. Сондықтан да дәл осыған байланысты белгілі бір түсінбеушіліктің болуы да әбден ықтимал. Иә, иә. Енді мен түсіндіріп айта кетейін. Мен әлі сайтқа салайын деген кезде демек, абу, сен айтпақсың, осы 56 мың болуы менің олай емес. Осы астарлы ақиқатты көргеннен кейін халық өзі іздеді жаңа. Өзі барып жазды. Іздеді, менен де сұрады. Оған дейін просто мен жүргізіп отырмын дегенім, иә. Мен суреттерін салып отырмын жаңа. Мен ойбай, халық жинадым деген отқан жоқпын. Сіздер олай түсініп қалмаңыздар. Мен неге паролын бермедің енді? Айтсайшы. Әнді сайтқа салайын деген кезде менің әнімді алмайды сайтқа. Неге деген кезде? Да, адамдар ақша жеріп отыр ма? Мен өтініш жасадым, берші паролын, өз жүргізсін, қыз баланың дүниесінде мен бар. Жоқ, бермейсің ба? Қайтарамын, сауға болмаймын, қатай. Жоқ, жоқ. Instagram ашу деген политикасы ойлап тұр бұл жігіттің бағасына жүргенінің себебі белгілі болды ғой. Кешіріңіздер, иә, жауап беруге мүмкіндік берейік. Жан жақтан үйді жұлмаламаз. Нақты сауалға жауап бер, иә. Иә, айтыңыздар, мен айтайын. Instagram-да сұрады, мен айттым, мен әнім салмай отыр сайтқа. Әнді Инстаграмға салып алайын, содан кейін берем. Жанарға айттым. Екі күннен кейін ба, үш күннен кейін ба, мен жанарға паролын бердім. Біз бабы, да? Демек, үш күн бермей тұрды. Иә. Бермеуінің себебін мен түсінбедім. Ән, менің әнім сайтқа салдырмады ғой. Кім салдырмады? Қандай сайтқа? Кім салдырмады? Орекуан деген сайт бар ғой деймін да, Алтынбек аға білесіз ба? Ақшасын төлесең болды. Менімен сөйлессе, жеке, дұрыс па? Кім салдырмады әнді? Абай деген жігіт хабарласты деді. Ол Абай мен директорым, біздің общий директорымыз. Абай айтқан, мен Сейбиханның рұқсаты саламаймын. Бір ғана ауыз. А сен менен кеп сұрадың ба? Салсақ бола ма деп? Или Жанардан сұрадың ба? Менің досым бар. Жанардан да сұраған жоқсыз. Бізге ол әңгіме жеткен жоқ. Ой, Сейбиханның айтылды ғой, сізге біздің әніміз неге салмайды? Жоқ, қарсы сен. Сосын, жарайды, мен Абу саған сенің әндеріңді істеп жарнамалап отырамыз. Сайтқа салып отырамыз дедіңіздер де. Мен қазір Абайға айтамын дедіңіздер. Мен жүйкем тоспаймын, шыдамайын бұл адам вообще. Қазір түсініп сөйлесті. Инстаграмды берген кезде бермеген себебі әнді салу керек болды ма? Ән емес. Бейнебаян, мен өзім жоспарыма жетпей инстаграмды бермеймін деді. Қысқасы, Абу, сен қатты ренжулесің ғой. Жоқ, жоқ, ренжулі емес. Мен қайта жанардың негізі осындай ерекше емес. Қараңызшы, қаншама халықта күтіп жүрген тыңдармандар бар, иә? Ой, әнге емес әңгіме, Абукай. Өтірік айтпаса шықты ғой ән кейін, дұрыс па? Шықты ғой ән. Шықты ғой, шығады деген ақтың көңілінен. Мен бұндай адам көрмеппін өмірде, шынымды айтайын. Күнде мынаның жүйкесін тоздырады, күнде ұрсады екеу телефонмен. Біздің кәдімгі ұжы. Мен сөзім жоқ, неге шақырдыңыздар? Мен кеметтедім бұл кезде. Сейбихан. Кім салдырмады әнді? Абай деген жігіт хабарласты. Ол Абай мен директорым, біздің общий директорымыз. Онда сен неге бізге келіп әңгіме сөйледің? Неге инстаграмды алып қойдың? Неге паролыңды бермей? Неге қатты қинадың? Болды, сөйлемей қойшы, болды. Мен, насколько я сдержанная, да, интеллигентная, образованная, мен сен жүйкем тозырған емес. Ана, громкий связьбен де бәрі естісін деп ойлады. Мына күнде жылатады, күнде ұрсады екен. Громкий связьбен, ана, қойып қоям, я көр, тыңдаңдар көрі. Мен көрі, еріккеннен бар ғой бізде. Шүгейіп жатыр. Мен айтым, алып кет дедім, жағдайым осы, алып кет, пожалуйста, мен көңілім тоқ болсын, бейнебаян. Бәлкім сенің жылауыңның астарында әбудің? Әбудің да кінәсі бар, әрине. Кінәсі бар ма? Әрине. Қараңыз. Әбу, не дейсің? Тоқетерін өзің айтсаң. Тоқетерін мен жаңағыдай әнім салаймын. Кешірім сұрағын керек. Менен кешірім сұрасын дейсің бе? Қандай талабың бар? Нақты талабың бар? Менде нақты талап жоқ. Мен ешқандай кешірім сұрауға да келген жоқ, мен кешірім сұрасын деп те отырған жоқ. Айттым ғой енді, айттым. Ол айтты Жанар, әнді айтпай қояқшы, өтініш сенімен айт, мінезіне шаршадым. 15-16 әнді басқа біреумен айтпасасын болды. Ерекше емес. Абудың тоқетерін қойсақ, иә? Жанбай жатқанның себебі белгілі болды, өзінің іші сондай тар адам екен. Мына жерде отырған психолог, мына өнерге жабысқан кене дейді. Мына психолог осындай Абу сияқты жігіттен жұмыс жасау керек. Неге Жанарға жабысты?
басқа бармаймын жаңа осы қазір жүргенов толған ән айтам деген адамдар неге жанарға жабысты? Жанар арқылы атақты болғысы келді. Бұл дегенің жаңа айтып отырған сақ тек әңгімелер еркек деген атқа өте сәйкес келмейді. Ер азамат міне бердім. Міне, ал, бақытты бол, Жанар. Басында кішкене мен түрткі болдым, есікті аштым, болды, бәрін ұмыттым. Осындай қасиетті ораза айында келіп, осындай әңгіме айтып отқан, екі кішкенде қарылғаштай қызға тиісіп, сен сүйттің, сен бүйттің. Мен өте, қарным ашып отыр. Мен мұндайларды өнерге жабысқан кене деймін. Менің ойымша, Абу Жанар емес, Абу психологпен жұмыс жасау керек. Дұрыс айтасыз. Ол ішіндегі мына негативті шығармайынша, Абу, сенің бағың ашылмайды. Дұрыс айтасыз. Қатты кетіп қалдым деп ойламайсыздар ма? Жоқ, қатты кеткен жоқпыз. Мен оны псих деп айттырған жоқпыз. Мен шын мәнде сіздердің шындығы бар. Кешірім сұраймын. Сыр шертеді ғой, әртүрлі жағдай болады. Әрине. Жұлдыздардың өмірінде сын болмай, мұн болмайды, әртүрлі сын пікірлер болады. Онсыз әрілде болмайды. Әрине, ол жерде мұң да бар, қайғы да бар, арпалыс да бар, лидерлік қасиетте бұл жерде керек. Бұл жерде мінезді керек. Мен, мәселен, бұл жігіттің пиғылынан арамды бұл дәстүрі көрсетіп. Батыс студия кейіпкерлері тыныштық. Я рас түсінбей қалды. Инстаграм деген құрсын. Бере салғым керек едің басында. Сендер бір-бірлеріңді пайдаландыңдар, ол өтірік емес. Сен Жанарды пайдаландың, Жанар сені пайдаланды. Мен пайдаланған жоқ. Предложение деген сөздің өзі пайдаланды дегенде мен Жанар осыны пайдаланып бір керемет болып кетсін деп отырған жоқ. Жанар жазғысы келмеген мен дайын емеспін. Зачем сіз бірге тұрғанда болды ғой шығармашылық. Свидетели мои учителя, Лализа ханым, Асқар аға, большие люди свидетели, я вообще не собиралась петь. Бұл пайдаланған жоқ. Маған Жанар бір сөз айтты, сол күнгірім сұхбатта айтайыншы. Абу маған ренжіп жүр, Зарина, сен сөйлесші деді. Менің бұйыртса бағым ашылып, менің жолым болып кетсе, мен ол жігітті ұмытпаймын деді. Мен де айттым, сөзі түсірмейді. Заработай первый миллион, я ему тоже дам. Мне че жалко, что ли? Мен дәл сол күн айтма, Абу на негативімді таста дедім мен. Жанар дедім, ол басынан не бір дүние өткен қыз, ол сен тастамай ертең. Мне че жалко, что ли? Дай ей свободу, қазір көрсен, қазір бағам жылсын, ол ертең сені қоса бірге алып жүреді, ол сені ұмытпайды деді. Біреудің өсуіне көмектессін деп жатырсың ғой. Әбу, сен кедергі келтіріп жатыр деп айыптар айтылып жатыр. Шын мәнде солай ма? Нервы не восстанавливается. Мені жұлатат дейді. За моральный ущерб могу тебя сейчас засудить. Қараңыз, Дина хан, 29 күн ма соңғы рет хабарласын Жанарға? Жанар, әнді не істейміз? Халық клип сұрап жатыр. Болмайтын ай мен мұша беретінес, ой Алла. Сон айтамын, еркек па жоқ? Бейнебаян түсір деп, неге түсірмедің? Неге түсірмедің? Мен айттым түсірек, мен керек болса. Айфон X-пен де түсіре салайық дедім, айттым ба мен саған? Өзім ақмонтировать етейін. Өзіміз түсірек. Болмаса қолда көрсетейін. Сиви, скажи, пожалуйста, ты предлагала вот эту песню дуэтом снять им клип? С ним вместе? Он мне сказал, я говорю, давай, сериаласма, 8 сыр, бомба, сыр, иди, холда, гостин. Ты из него бы знаешь, какого джигита сделал, чтобы этот клип был шикарно? Вот этот клип и сказать, и ему, получается, как Рахмет будет за песню, и за то, что он был первым в том, что сюда привел. Стиль надо поменять. Визуально, Жанна, Жанна, один клубный ученик. Над образом еще надо работать. Бір жыл. Енді Радик бар ғой, бір айда сұрады. Радик чудесен құдесен. Бізде тұрған іштеңе жоқ, құдай. Бақ беремін сөйлемін, профессионал. Қандай тұрмен сөйтіп шығу алып. Послушайте Радика. Ажан, можна Радика послушай? За один день? Да, вы знаете. Душевное состояние ты не поменяешь никогда. Нет, это было бы большое спасибо Джигиту за то, что он написал. Нет, без проблем мы сделаем, мы ее сюда выйдем. Нет, это было бы спасибо и до свидания. Кинг Олгерек, Кинг Олгерек, ер азамат, Кинг Олгерек. Құлап жатқан адамға қолыңды созу деген ол мұсылманның қағидасының бірі. Енді кешіріңіздер, осы бір даудың тоқытер түйінін біз қой аламыз. Пікірлеріңізге көп рахмет, Жанар. Сіздерге көп рахмет, сабырлық танытса. Мен бір ғана нәрсені айтқым келіп тұр. Біз бір ай бұрын бағдарламаны жасаған кезімізде
көп деген, жүздеген әншілерге хабарластық, келуін сұрандық, өтіндік, не болып жатыр, Жанар саған кім осы дүниеде өнер саласында көмек көрсетіп жатыр деген сауалды қойғанымызда, ол сен, Жанар, Әбубәкір ғана деп, екеуін қолыстасып, қуанып келген едіңіздер. Бірақ бір айдан кейін болған оқиғаны қазір көріп, мен үшін айтқан кезе еркек қалып таңданып тұрмын. Қымбат сарапшылар, осы бір... Де мұжеки вапше? Жоқ, еркенің де намысы бар ғой. Бұл жерге ұғыды. Бірден келдіңіз. Қымбат сарапшылар, осы бір... Если бы ты пришла с Иви Айналайн, он был первым, который написал мне песню, давай снимем клип. Айтым! Сен немен, не согласился, что ты... Айтым, қойықшы, жүрекші. Ол немен жүрекшіге қасы болды. Шулап кетіп отырсыздар ғой. Айталмай, Жанар, мен айттым Жанарға, Жанар клип түсірейік дедік. Я не люблю, когда завтраками кормят. Либо ты сейчас делаешь, либо не делаешь. Нет, у него нет возможности это однозначно. Сөйлескен кезде, ұрсықта бәрі кетіп қалды. Шығып кеттік, я, бәріміз. Сөзден кейін Жанарға хабарласқан кезде, Жанар клип түсірейік деген кезде, давай 3000 доллар алып кел, сосын клип түсірейік деді. Кім айтты? Бермей-ақ қойсын. Мен ондай әңгіме естіген жоқ. Жанар, 3000 доллар бер депсің сен. Қашан айттың ондай әңгіме? Менің адамдарым сүретті. Абаймен как раз неткен кезде, сен енді қанша 3 сутка ұйықтаған жоқпын. Сүрек, сүрек, я говорю, әкел ақшаны сүрек онда көр. Менде де ерігі жүрген жоқпын аспаннан. Манна небесная, мне не падает доллары, ты тоже запомни, надо пахать. Но на него что же манна небесная не падает? Я, оның да. Жоқ, жоқ. Просто трудиться надо. Это только можно себе выбросить. Дина, бір сөз айтайыншы. Жаңа бағдарлама басталғанда бұған дейінгі Жанармен болған бағдарламаны көрдім де, бірнеше рет қайталап көрдім. Рахмет. Сосын жаңа келген кезде, Жанар келген кезде, мен өтірік айтпай қойым, бір жарты сағат Жанарға таңданып отырдым. Өйткені бірінші бағдарламада Жанар кіріп келген кезде, оның отырған отырысынан, сөйлеген сөзінен, біз жаңа айттық қой бәріміз, ой, Жанар қазақша сөйлеп жақсы болып қалыпты деп. Адам бірнеше тілді жақсы жетік менгерген, оны шұбарлап сөйлемейді. Өзіне сенімсіз болған кезде, солай бірнеше тілді араластырып, барлығын сөйлейді. Бірінші бағдарламада Жанар солай отырды. Отырсы да басқа болды, ыстықтандым деп, нервіштетті. Қолдарын былай-былай қимылдатып, неше түрлі жестар жасатты. Ал бүгінгі бағдарламада мен жарты сағатқа дейін таң қалып отырдым. Қалай бір айдың ішінде адам осылай өзгеріп кете алады. Кейін CV-мен жұмыс істеп жатыр дегеннен кейін, енді CV-дің қанында тектілік деген дүние бар ғой. Ол тектілік бар, мана тектілік жоқ мына бала. Адам өзін өз ұстауы, өзін өз сөйлеуі, мен ойладым, жақсылап дайындап алып келген екен. Міне, осылай отырасың, аяғыңды ашпа, әдемі сөйле, ойланып сөйле. Жарты сағаттан кейін Жанар баяғы Жанарға ұтысып кетті. Ішкі стержімді жеңе алмаған, ода обида барлығына бар. Бұлар жай шешсе де болатын еді, қандай мәселені болмаса да жай шешсе болатын еді. Жайда шеше алмайсың, мен айтайыншы тағы да. Жайда шештік, адамдар да келді, масқара болдық қой. Абука, мен кескенде мен саған айттым, Абука, инстаграмды бер, сосын мен саған бейнеклип түсіріңдер, түсірейік дедім, дұрыс па? Сен инстаграмды бермедің ғой, кетіп қалдым, менімен мүлдем даже дұрыстап қоштаспай кеттің, дұрыс па? Қабағы түйір, балаларын ертіп алып келген мынандай тұр ана қорқынышты балаларды. Сен берген жоқсың инстаграмды. Сосын артынан жүгіріп жүріп, жылап жүріп, зорға бердің, дұрыс па? Сен олай өтірік айтпай. Мен сөйттім. Оразан мен де. Тұр қорқынышты балалар олай емес? Жоқ, CV біраз уақыттан кейін шы, CV кешірім сұрайын, біраз уақыттан кейін. Инстаграм бермейді. Тұр осылай шы, астарлы ақиқатта ма жоқ, басқа бағдарлама да ма, кешірім сұрайын бәріне, бірақ екеуіңіз де тұр осылай ұрсып қалуларыңыз мүмкін. Кіммен? Мен Жанармен не болатынын білмеймін ертең. Менде деген қыздар Абукайға әңгімем. Мен бұндай еркектің Қазақстанда бұндай тұқымыз майдалап кеткен қаламаймын. Дұрыс айтасыз. Мен таза еркектерді қалаймын, шынымды айтамын. Мен балдан бұндай өскен қаламаймын. Майдаланғанын деп түсінбеймін де, бұда үміт болған ғой, үміт болған, түсінесіз ба? Жүрген жазды, бірге жұмыс істейміз деген үміт болған. Жарайды, әр адамның өз шындығы бар, өз ақиқаты бар. Сөзім жоқ. Ең бастысы менің айтып... Бұл мен әкелі қандамасы өгерек еді бұл жігітті. Мен түсініп тұрмын, мен түсініп тұрмын, барлықтарыңызда эмоция. Әр адамның өз ақиқаты бар, ең бастысы біз біреудің жасаған жақсылығын ешқашан да ұмытпауымыз керек. Ұмытпау керек, иә. Ең бастысы осы ғана. Жоқ, ұмытпаймын, ешқашан ұмытпаймын. Менің бір ғана сұрағым бар. Саған да, саған да. Абу, алдағы уақытта Жанармен дәл осы әнге клип түсіргің келеді ме әлі де? Әрине. Жанар, сенің? Без проблем. Демек,
Олар өздері түсірілмейді. Мінезі өзгеру керек, іші пейлі өзгеру керек бірінші. Пейлі өзгерсінші бірінші. Алдағы уақытта бір жақсы бейне баян күтейік. Қайтадан қарым-қатынастарыңыз түзелер деген үмітіміз мол. Алда шағын жарнамам, жарнамадан соң психолог мамандар көпті мазалап жүрген басты сауал. Жанардың жүйке жүйесі хәм психологиялық тұлғалық мінезі туралы сыр шертетін болады. Енді бір жақсылыққа көшейікші. Біздің осы студиямызда Жанар есіңде болса, фотограф Өсер Мырза келген болатын. Ол өзінің уәдесін орындады ма? Орындады. Әншілермен жұмыс жасаймын өзім. Менде сізбен алда уақытта жұмыс жасап, фотосессия жасап беремін сізге. Класс, рахмет. Қайырлы күн баршаңызға. Астарлы ақиқатта уәде еткендей, Жанар ханымға фотосессия болып жатыр. Бәрі керемет, өте күшті. Суық дегенмен ауырсам да, қалай болса да. Қалай, суреттерің ұнап жатыр ма өзіңе? Суреттер көңіліңден шықты ма? Әрине шықты. Бұл көп образлар болды негізі. Көп болды. Көп. Керемет. Оны қазір уақыт теме тұрды, біраз тазылау көрек. Негізі шығады құдайғасы, бәрін берді. Бұл демек сол суреттердің басы ғана ғой, ә? Басы ғана бұл. Керемет. Десек те, осы суреттерге қарап, біз кейіпкеріміздің, яғни Жанардың ішкі болмысына бір психологиялық сипаттама бере аламыз ба? Таңдалған түстер, оның эмоциясы, қимыл қозғалысы. Дұрыс айтасыз, мысал үшін, бұл осы саланы біз психогномикалық саламен қарастырамыз. Негізі еркіндік, ойын тыңғылықты жеткізе білу, образды сомдау, иә, суреттің өзінде де образды сомдайды. Онан кейін мынау фотографпен және позировать ететін адамның өзінің ортасында бір байланыс бар екендігін және оның тақырыбында аша білгендігін көрініп тұр. Суретте мен ешқандай бір болмысында, бір қандай да бір кірпияз, бір пиғылдың дұрыс еместігін ондай іштеңе байқап тұрған жоқпын. Өзін аша білген, ойын жеткізе білген, образды аша білген. Демек ашық қанық түстерге құмар болғандықтан бір өмірге деген бір ғашық сезім. Осы тақырыпты жалғастырсақ, әлеуметтік желіде Жанар, өзіңе байланысты көптеген әңгімелер болып жатыр, әсіресе психология тұрғысынан келген кезде. Сол фолловерлердің жазған хаттарына назар аударсақ, экранға берулеріңізді сұраймын. Іс қимылына отырған отырысына қарап, бұл қызға психолог керек екенін көрініп тұр. Жан тыныш емес, өкінішті. Жүйке жүйесі жұқарғаннан не айтарын білмей отыр. Психологтың көмегіне зәру. Керемет көзі жанып тұрған қыз ет. Әлі де жас қой, өмірін өз қолына алсын. Өзін өзі тастап жіберген сияқты. Сахнаға шықсын, өз көрерменін табатыны сөзсіз. Біз үйренгенбіз. Сызылып көрермендерге тек жақсы жағын ғана көрсететін әншілерге. Және олар біз проблем деп әншілердің бәрін идеалын жасап алғанбыз. Көзіміз түгел жасанды, мінез бен сұлулыққа үйреніп кетіпті. Жанар сияқты көбісінің батылы жете бермейді жеке өмірін шынайы көрсетуге. Қателессе, қателегі үшін Құдайдың алдында жауап береді. Біздің алдымызда емес. Жанар, саған тек қана сәттілік. Мен тек жыладым бақыт тілеп, мықты қыз екен. Өнерің өрге бассын. Жаным аусыл, қанша қиындық көріп, мұқалмаған жан дүниеңнен айналайын, өзіңді мақтан тұтам. Еш қашан жасыма, бақытты болуыңызға тілекшімін, жаным. Оған жақсы бір психолог маманға жет, тек сәттілік тілеймін. Мен Астарлы ақиқат ұжымының атынан, өзімнің атынан осы пікірлерді жазған барша фолловерлерге зор алғысымды білдіремін. Жанар, жауап бере аласың ба? Осындай жазбаларды өзіңде оқыған шығарсың. Бере аламын. Мысалы, бізде айтады, ой, психолог, психотерапевтке барсақ, біздің қазақтар айтады, значит, ты... Алжыда. Иә. Мысалы, Америкада, Европада психолог, психотерапевт деген это норма.
сен дәрі, антибиотик іші буланы печенді құртқанша, мысалы, психологқа 100 долларыңды бер, жұмасына бір рет, я, мысалы. Шындақтар. Сен өз жан күніңді психолог пен психотерапевтке айт. Араққа, наркотикқа, антибиотикқа елге жаймай. Дұрыс па? Сиви ханым, сіз Жанардың жанында жүрсіз ғой осы уақыт аралығында. Қандай да бір ой, пікір түйіндедіңіз бе осы салада? Оның психологиялық жағдайына. Ондай бәрімізде болып тұрады жалпы. Менде де болған, менде талай психолог, психотерапевтерге ауырғам. Емделгем сол күйзелістен қаз Жанар өтіп жатыр. Мен басымда өткеннен кейін бір-бірімізді тез түсініп, мен ақыл кеңесімді беріп, сөйтіп жатырмын, өзім басымда өткен сәттерді. Мен де жылма-жыл үш бала дүниеге алып келген, ол психологиялық тұрғыда, оңай емес. Жанар да солай жылма-жыл екі бала дүниеге алып келіп, және қаншама қиыншылық қаршадай басына көтеру. Сол үшін бір-біріміз судан өзімізді былай шығарып жатырық деп айтсақ та болады. Шығармашылық арқылы. Екеуміздің жалпы ішкі дүниеміз қазіргі нелеріміз ұқсайды. Бір-бірімізге қазір. Кәсіби маманнан сұрайықшы. Алайда әлде болса да уақыты болып өзіне өзі көңіл бөлу қажет. Қанша дегенмен. Өйткені жандағы кірбіңді алып тастамай ол әлі қарай қадам басу өте қиынға түседі. Ол ары қарай үстінен расылайып өтіп келе береді үстінен. Сондықтан да мынандай да бір қандай да бір кикілжің жағдайға эмоциялық тұрғыда төтеп беру үшін де мінез керек, мінез керек болғанмен де эмоцияға бекем болу керек. Ән айту, шығармашылықпен айналысу да ол кімнің Жанардың қазіргі психологиясына кішкене өзін өзі депрессиядан алып шығуына жай беті ғана болып қалып кетеді. Жанардың жүрегінде жара бар. Соны емдеу керек. Оны психологтар басқалар біледі, раскопка деген бар психологтардың жүргізетін. Сондай нәрсе арқылы бұның жүрегіне тыныштық беру керек. Әйтпесе сен жаңағыдай тек қана шығармашылықпен айналысып, я көңіл күйім жақсы, мен керемет деп жүресің, бірақ өмір деген өте қиын нәрсе. Сен упадуда, жай бір жігітке қазір мәселен ренжіп отырып осы жерде бірден өзің эмоцияңды беріп қойдың да ашуға беріліп кеттің да, ертең бұл сияқты жігіт сенің жолыңда талай кездеседі. Сол кезде сен қайтадан құрдымға кетіп қалуың мүмкін. Сол үшін сен жүректі тазалау керек. Махаббат сенің төрттілігің сай ма? Сенің жан дүниең тыныш па? Кімнің жан дүниесі тыныш? Іштен тазалау керек, соны іштен емдеп, іштен шығару керек деп отырмын. Мен сенімді емеспін, сенің осы төрттілігің сай, жан дүниең тыныш. Ол төрттілік сай болғандықтан емес. Олай айтуға болмай. Жанар жай ғана жылаған. Құдайға шүкір. Қаншама қиыншылық көрген адам. Мен өткенде бағдарламаны көрді деп, мен бір аяғы жоқ сахнада сайрандап жүрген Тамара Асарды айтам. Екі баласы бар, Құдайға шүкір, бедеу әйел, қанша өмір бойы, ешқашан ана болып, емшек сүтін емізбеген, қанша ондай айтуға болмайды олай, Жанарға олай айтуға болмайды. Шүкір, тәуба. Жақсы адамның алдынан, жақсы адам шыққан сиви сияқты. Қазір андай бір шырып, гелін мініп, жаныңнан өтіп кететін қанша адам бар. Құдайға шүкір, атанасының, Алланың берген нәсібесін бөліп отыр, беріп отыр. Сиви, саған көп рахмет. Сивиге рахмет. Осы бірінші бөлімге келген кезде мен айтқан болатынмын. Осы бағдарламаны көріп отырған болса, адуынды продюсерлер Алуа Қонарова, Баян Мақсатқызы, қазіргі бұрынғы досы Ерлан Алимов, я мән беріп, Жанарды шақырсыншы деп, өздеріне алсыншы деп айтқан болатынмын. Бірақ осындай адуынды жаңағы Алуа баяндар емес, жасы үлкен, я бірнеше жылдан бері жүрген. Жанарда не бәрі бір жас қана үлкен, CV-дің оған қол үшін беріп жатқаны, ол CV-дің мықтылығын дәлелдейді. Маған да оңай болған жоқ, мысалы Жанармен жұмысты бастаған кезде бұған қаншама телефон шалып, маған, бауырларым, үйдегі ата-анама дейін қорықты. Қалай сен танымайтын, осында кезеңнен өткен адамды үйге кіргізесін. Мен бәрімен ұрысып тұрып бердім Жанар үшін. Кіргіздім. Сонда сіз қазір бір шаңырақты да бөлісіп отырсыз ғой? Бір шаңырақта, иә. Керек кезде бірге жатамыз. Жолдасымыз жоқ кезде. Жарнамаға кезек берейік. Бірер уақыттан кейін Жанардың жария болмаған жаңалықтарымен танысамыз. Жанар, саған біздің фолловерлердің
сұрақтары өте көп. Біз осы бағдарламамызға Жанар келетін болады деп арнайы пост жариялаған болатынбыз. Және де кім сұрақ қойғысы келсе, қойсын деп сондай бір ерік бердік. Көп деген сұрақтар келді. Қазір соларға жауап берсең өзің. Дайынсың ба? Дайынмын. Біз іріктеп санаулысын ғана таңдадық. Экранға берсеңіздер. Мінекей, Толғанай есімді фолловердің сұрауынша, өмірдің қиындығын жеткілікті көрген ата-анасы мен қарым-қатынасы да қиын, балалармен бірге бақытты болғанын қалаймын. Тағы да тұрмысқа шығу ойында бар ма екен? Бір алан қолында, бар. Бәріміз енді әйеліміз қой. Біріншіден әйел бақытты бол көрік. Бақытты бол көрік, как женщина. Ішкі дүние бай болу. Рядом должен быть мужчина, в любом случае, как бы мы ни крутили, біз керемет, біз мұндаймыз деп. Онда емес. Ата, қазір сөйлесіп жүрген жігітің бар мекен? Айтпайым. Себе, ертең тұрмысқа шығамын десе... Ұзатамыз. Келсесің бе? Әрине, жан дүниесі оны қалай тұрса. Қалап тұрса. Бақытына қарсы шықпайсың ғой. Рахмет, келесі сауал. Нар қыздың жазуынша, маған Жанар мен Нұржанның арасындағы жағдай жұмбақ болып қалды. Екеуі неге әлі күнге дейін араласпайды, Жанар бір нәрсе жасырып отырған сияқты. Точки надо поставить. Жауап бере аласыз ба? Точки надо поставлю. Нұржан меня кинул. На бабки, во-первых. Я когда нервничаю, мне хочется на русском говорить. Новая тема для следующей программы. Да, это будет новое. Жанар, там қазір тоқытыр түйінің қоймақшы, я. Біріншіден, ақшамен, екіншіден, абыройымды төкті. Үшіншіден, атанасымен, мен абыройымды, мен әкешем көзінше төккен. Жанар, өткенді қозғамай қойш. Өткенді қозғамай қойық, но я ставлю точки на «ды». Это было 17 лет. Это его ошибка. Моя ошибка. Я за это заплатила. Садака дедім. Ақшасын да құрып көтсін дедім. Бәр құрып көтсін. Я в тот день ночевала в подъезде. И я на следующий день, екі сағаттан в клипе снималась. Мало ли, много ли, слезы запомнили. Мен мұғалімім Ляліза ханым звонда. Ол кезде мен Жанка Сабирова үйіне алып келді. Вот вам, астарлар. Точки на «ды». Садака. Но это большие деньги, 11 лет. Я просто, как говорится, это... Нұржан ақшаны қайтарып беруге тиісті ме, міндетті ме? Жоқ, садака. Талап етпейсің? Жоқ, керек жоқ. Ол қарызбын деп ойламайды. Нақты сомасын атап өтсе? Ойламай қойсын. Ақыры айттық. Ақыры айттық. Тоқытерін қойса, қанша сома? Не істейм. Қандай ақша көлемі туралы әңгіме болып жатыр? Ой, керегімешер, айны көбейіп кетеді, лучше не стоит, да. Он за это тоже заплатил дорого, да, уже в прошлом, бітті. Да. Не болды сізге? Жанар, айтпа. Неге адам жоқ деп, олай сұртынан айтуға болады? Жанар, араларыңда ақша туралы... Кейсін деп айттым мен, кейсін деп. Араларыңда ақша туралы мәселе болмаған, ол жеке екеуінің арасында қарым қатын. Оф, свидетелі-то очень много. Респект, там, предъявлю. Нұржана, зачем? Пусть песни поют, я песни пою. Какая разница? Басымыз аман, балаларымыз сау, аяқ қолымыз бар. Что думаете, не заработаем, делаем не в деньгах? Жанна, сен айтын ғой, мені депрессиядан құтқаратын Нұржанның әндері деп. Неге Нұржанның жақсы жағында айтпас? Бірақ аны мен депрессиядан құтқарды, Түркияда далада жүрген кезде. Алыста жүрсеңді, или там, мұның дұрыс болмады. Потом я послушала, а мұным дұрыс болды. Загораю я в Анталии. Дурус бэра. Извиняюсь. Вы хотели завтра парашку услышать? Вы услышали. Все. Слишком хат толқытты жверді. Хаты толқытты не істейміз енді. Все хотят услышать, услышали. Күнді сұны қойылатын сұрақ болғаннан кейін шығып кетті, да, негізі. Я правду сказала, что мне ничего сказали. Жоқ, осыған дейін қазбалап қажетін не айтпай қою керек еді деген бағанадан бер айтылып келді енді бірденге. Жоқ, қазан жабулы күйінде қалу керек деп айтып жатырсыз. Работа дейіні төрліп берге. Бүгін ақиқат ақтарылды. Тоқытер түйін қойылды деп ойлаймын. Бәлкім Нұржан Керменбаев осы бағдарламаны көріп отырған болса, алдағы уақытта өзінің жауабын берер. Өзінің еркі. Барлықтарыңызға зор алғысымды білдіремін. Осы бір студияда осындай бір даудың басы ашылды. Ақтарылып айттыңыздар.
Рахмет сіздерге әрине. Бірақ, өмір сіздердікі. Әрине. Өнер жолындасыздар екеулеріңізде. Баршамызды, иә. Бәлкім, қол алысып, бір-бірлеріңе тілекші болып, алдағы уақытта да бір-бірлеріңе қолдау көрсетсеңіздер. Әрине, әрине. Мен жалпы. Бір-бірлеріңізден кешірім сұраңыздар, шы, кешірім деген Ән жақсы керемет. Бір ортақ шешімге келіп, дос болып, бір бейнебаян түсірсеңдер деген менің бір ниетім бар. Астарлы Ақиқат бағдарламасы болып, КТК телеарнасы болып, сол клипті біз сіздерге түсіріп берейік. Хабарымызды аяқтайық. Ендеше Астарлы Ақиқаттың студиясында көптеген көрермендердің сұрауы бойынша Жанар Хамитова және Рысбек Аташ өзінің су жаңа әндерінің Сауын қимаса да орындасын. Теңін табылма жан екенсің теңін Take me there, I come.